жасап жатқан жақсылықты, адамдық көрсетіп жатсаң, мүлде қабылдамайды және мойындамай кетеді. Өткен ар-ұят деген оларда ондай түсінік жоқ. Өзгеру қиын. Өзгеру деген сөз өзіңнің ішіңнен басқа адам болып шығу да. Сен өзіңді жек көру керексің бұрынғы адам. Мүлде басқа адам болып шығу өте қиын. Кезген адамға айтсақ, сен оңбағансың. Сен бірден істеп кеттің. Сен анауың дұрыс емес десек, ренжиміз да. Өткен бізге тиісіп жатыр. Біздің арымызға тиіп жатыр. Енді біз өзіміз бұрынғы нәрсеміздің бәрін қате деп басқадан болу. Абайдың өлеңі бар да? Ойға түстім, толғандым, өз мінімді қолға алдым. Жүрегіме көз салдым, тексеруге ойландым. Бойдағы мінді санасам, тау тасынан аз емес. Жүрегімді байқасам, иіне дейін таз емес. Бәрі болды өзімнен, Тәңірім салған наз емес. Аршып алып тастайтын апандағы саз емес. Осынша ақмақ болғаным, көрінгенге қызықтым, әділетті жүректің әділетін бұзыппын. Ақыл менен білімнен әптен күдер үзіппін, айла менен амалды меруерттей тізіппін. Жалмауыздай жалаңдап, ар ұяттан күсіппін, қулық менен сұмдыққа құлғадындай ұшыппін. Сіз білесіз дегенге күнге күйіп пісіппін, мақтан басқа мақтанып деп жүріппін, пысықпын дейді. Абай атамыз өзі жайлы айтады. Мен әкем үнемі айтады. Өз кінәсін білген адам, мойындаған адам пайғамбар деп. Үнемі әкем сөйтіп тәрбиеледі. Барлық адам бойында кінә бар. Ең одан құтылу үшін алдымен оны мойындау керек. Өзінің алдында мойындау керек. Соңы айту керек. Болсаң құтылам деп. Сол кезде ғана адам болып келдім өмірге, адам болып өтім деген нәрсе сол кезде ғана пайда болады. Абайдың өлеңдерін оқысыңдар да, махаббат ғадауатпен майдандасқан қайран менің жүрегім мұз болмай ма дейді. Ақылға да айлаға жақтым шырақ өлеңдерінде өзінің жайлы өте көп айтады. Абайдың ұлылығы жаңағы мойындағы қателерін бәрін мойындап адам болуға тырысқан. Содан кейін исповедь деген Толстойдың шығармасын оқып көріңіздер. Толстойдың күнделігін оқыңыздар. Айтады, мен деген адам емеспін, мен ішінеге білмеймін, мен жалқаумын, қумын, сумын деп күнделіктерін алып жариялаған кейін тәртеген кезде. Адам өз мойындағаннан кейін өзінен өзі шығып мүлде превращение болып трансформация болып басқа адам бола алады. Бірақ ол өте қиын. Бірақ алдымен мойындау керек. Егер осы қасиетіммен, осы өтірік айтуыммен, осы қызғаншақтығыммен, осы ақшаға деген құмарлығыммен жалғастыра берсем өмірімнің аяғы қандай болады деп. Менің төртінші сабақ ана челлендждің төртінші сабағын дұрыстап көріңіздер. Бұрынғы шаблон түзіп тастау керек. Бұрынғы шаблон түзген кезде сол кезде адамгершілік қасиет басталады. Ондай болу үшін жақсы адам болуға, абыройлы болуға, өмірді сөйтіп абыройлы болып аяқтау үшін үлкен махаббат керек. Сол кезде өзіңнен өзің ана жылан ішінен шыққан сияқты қасиет көрсетемін. Шығып басқа адам бола бастайсың. Трансформация өте қиын. Өзіңнен өзіңді бастарту қиын. Өмірде солай осы жаманшылық жасап жүрген, жаман қылығы бар адамдардың өзгеріп кеткені өте аз, келісесіздер ме? Адамның басқадай болып өзгеруі деген үлкен жан қиналыс. Өйткені сенің миыңда бәлен бай миллиард нейронның ішінде ол басқада болып өзгерсең, сені біреу тиіссе, сен қорқыныш пайда болады, сен өлесің деп миың қабылдайды. Сондықтан өзгеру саған өлім сияқты болады. Бірақ саналы адам саналы түрде өзіне қарау керек. Осы мен істеп жүрген қылығым дұрыс па, дұрыс емес па? Мен басқадан боламын ба, бола алмаймын ба деп. Тура көрсетіп отырсаң, көбі қабылдамайды. Жасап жатқан жақсылықты, адамдық көрсетіп жатсаң, мүлде қабылдамайды және мойындамай кетеді. Адам баласы мына префронтальный кора қоғам болып өмір сүре бастағанда 100 мың жыл ғана болды. Сондықтан адамда ар-ұят деген нәрсе бар. Адамның кез келген хайуаннан артықшылығы төртеу. Біреуісі ар-ұяты. Қандай жер бетіндегі жәндіктер, мақұлықтар жетсе де ар-ұят деген жоқ. Мысықты, атты үйге кеп қанша тәрбиелесең де тәкете береді. Солай ғой да? Өткен ар-ұят деген оларда ондай түсінік жоқ. Адамда ұят деген нәрсе бар. Қандай ол қылмыскер нетіп жатса да ішінде ұяты болады. Екіншісі адамның санасы. Санасы өзінің не істеп жатқанын, не ойлап жатқанын сырттан бақылай алады. Санасы оянған адам жаманшылық жасамайды. Үшіншісі адамның ерік жігері. Жаман нәрседен бас тарта алады, хайуан бас тарта алмайды. Төртіншісі творческое воображение. Қиялдай алады болмаған нәрсені. Осы төрт қасиеті адамның адамгершілігі. Осы төрт қасиет. Осы төрт қасиетін мен ұстанып жүрмін ба деген сөзді үнемі ойлансаңыздар, адал өмір сүру, ешкімнің ақысын жемеу, қиянат жасамау сол кезде болады.